Hey достар, қалдарыңыз қалай? Барлығына сәлем. Бүгін менің арнамда жаңа бір бастама, жаңа бір кішігірім блог. Бүгінгі блогта мен сіздерге өскеме жайлы айтатын боламын. Егер сіздер менің каналымды алғаш рет болсаңыз, менің Instagram парақшама және де осы YouTube каналға тіркеліп кетіңіздер. Арнада жаңа видеолар міндетті түрде болады. Сіздерге жалпы өскемен туралы айтатын болсам, өскемен 1720 жылы негізі қаланған қала. Тұрғындар саны 400 мыңға жуық. Бұл қала Ертіс өзенінің бойында орналасқан. Және де бұл қалада көптеген өндіріс орындары болғандықтан бұл қалада газ өте көп деп есептелінеді басқа қалаларға қарағанда. Өскемен жаңадан бой көтеріп келе жатқан қалалардың бірі. Бұл жерде енді құрылыстар салынып жаңадан дамып келе жатыр. Егер сіздер Өскеменде алғаш рет болсаңыздар, бұл қалада басқа қалалардағы сияқты қол бұлғап көлік тоқтата алмайсыздар, өйткені бұл жерде тәртіп қатал және де бұл жерде олай тоқтату мүмкін емес бір сөзбен айтқанда. Достар, біз қазір Өскемендегі үлкен сауда орталықтарының жанындамыз. Бұл император, бұл Өскемендегі үлкен сауда орталықтарының бірі. Және де осы аймақта көптеген сауда орталықтары, KFC ашылған болатын. KFC осыдан 5-6 ай бұрын ашылған. Достар, бұл шынымен де өте пайдалы блог болайын деп тұр, өйткені мен сіздерге қазір ағылшын тіліңізді дамыту үшін қандай іс-шаралар қолдану керектігін айтып кетпекшімін. Егер сіздер ағылшынша сөйлеп үйренгілеріңіз келсе, жай ғана жаныңыздағы нәрселерді тек ағылшынша айтып, ағылшынша сипаттап үйренулеріңіз керек. Мысал үшін, around me a lot of people and there are many beautiful houses деп тек қана ағылшынша сөйлеп, ағылшынша айтып үйренгендеріңіз дұрыс. Достар, біз қазір Ивушка деген жердеміз. Бұл жердің шаурмасы өте керемет дәмді және де қала ішіне кең тараған. Егер де сіздер қалаға қонақ болып келіп жатсаңыздар, бұл жердің шаурмасын жеп көріңіздер. Сіздерге тағы бір айта кететін инсайт, басқа қалаларда шаурманы дөнер дейді. Яғни бір жақта дөнерді шаурма, шаурманы дөнер дейді. Сондай айырмашылықтар бар. Достар, мен Ивушкадан штатив алайын деп ойлағанмын, бірақ Ивушка дәл қазіргі уақытта жабық екен, сондықтан мен кері қарай қайтып бара жатырмын. Үйге барып осы видеоны монтаждап, келесі видеоларға дайындалам, сценарий жазам. Сондай біраз жұмыстар атқару керек. Бүгінгі влогымыз осымен аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын, сіздерге біраз ақпарат, пайдалы ақпарат бердім деген ойдамын. Егер де бұл видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар. Өйткені жаңа видеолар міндетті түрде, жаңадан жақсы видеолар міндетті түрде болады. Мен сіздерге уәде беремін. Ал осымен бүгінгі видео аяқталды. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар. Почему со мной ты не хочешь говорить? Хотя бы минуту послушай меня. Постой, baby, я постараюсь объяснить. Мне никто не нужен, кроме тебя. Я один в этой луже, я тогда не солгал. Прости, прошу, я с тобой обезоружен. Baby, кто тебе сказал? Baby, я тебе не врал. Baby, кто тебе сказал? Baby, я тебе не врал. Baby, кто тебе сказал? Baby, я тебе не врал. Baby, кто тебе сказал? Baby,